сол күнгі оқиға барлығымызға ауыр тиді. Алдик өлгеннен кейін көп ұзамай Динадан да айырылып қалдық. Ағам өлгеннен кейін маған жанашыр болатын ешкім жоқ деп ойладым. Бірақ Дамир барынша оның жоқ екенін білдірмеуге тырысып жүрді. Аян мені тастап, өзі құс болып ұшып кетті. Әттең, Алдик сол дәрілерді ерте жеткізгенде ғой. Қазір ол қасымда болар ма еді. Сол күнгі Арлан мені ұрып тастағаннан кейін, мені Дамираға тауып алып, осында көтеріп алып келді. Ал Арлан болса, сол кеткеннен оралған жоқ. Тірі қалғандардан төртеуіміз ғана. Менің ендігі мақсатым осы үш қызды қорғау. Өйткені біз енді Шымкентте емес. Міне бүгін Динаның жоқтығына 13-ші күн. Динаның сол бір ерлік есімнен кетпейді. Бізді құтқарам деп өзін құрбан етті. Алдик өлгеннен кейін оның жоғалтатын ешкімі болған жоқ. Сол үшін ол өз-өзін аямады. Аға, ары қарай біз зомбилардан қалай қорғанамыз? Оғымыз болса таусылды. Арлан да жоқ. Ол бізге оғауға кеткен болатын, бірақ сол кей оралмады. Бүгін оғалып келуге барамыз. Соған жақсылап дайындалыңдар. Жарайды. Тұра жүріп кіратын ба жоқ? Әжерден жүріп өттім ба өз, ә? Осы бір Алдик пен Аян алдын ашып көмектесе болады ғой? Бірақ көмектеспейді тағы олар. Жатқан шығар, Арлан оқталып келгенше демалып алайық деп. Жұмақ кетір ше бәрі. Дамир аға, мұнда төменде бірдеңе жүр. Сендер осы жерден ешқайда кетіп қалмаңдар. Тенес жер көрсет не көрген. Тоқта. Қазы олар менен дәне шықты деп сұрасаң істейм? Оға келуге барлыққанда дәне шықты зомбилер жап қойды деп айта салам. И все. Жүріп келіп, қанша күн болды, ә? Суым да тасылып қалды ғой. Ешкім жоқ, болып кеттік.
Қолдар тағы жерде бар. Болған соң, ертерек шығып кетейік. Кеш болмай жатып қоймаға жетіп алсақ, қорқынышымыз басылатын еді. Тоқтаңдаршы, біреудің дауысы шығып жатыр ма? Біреу айқайлап жатқан сияқты. Сендер осы жерде отырыңдар, мен қазір келемін. Мыналар неге саңырау қалған ба? Ал, дик! Аян! Мыналар есі отыр бар ғой, просто әтей келмей атқан сияқты ғой. Дамир, мен келдім. Аңлан, сетірсің ба не? Жоқ, өліп қалған. Мынау мен двойнигім. Не қарайсың? Конечно, тұрмын. Сен, жаңа бетіңдегі не? А, бұл ма? Бұл сақал ғой. Не үшін бұл сақал? Просто эффект деп тұрсын деген ғой. Ана біреулер біраз уақыт жоқ болып кетеді ғой кино түсірсе. Бетінде сақал өсіп кетеді ғой. Маған просто өсіп кетті сақал. Сол үшін қолдан да салдым. Бәсе. Айтпақшы, қалай тірі қалдың? Ол ұзақ әңгіме. Енді Алдик пен Аян неғып шығып қалды мен күтіп алуға. Алдик пен Аян енді ортамызда жоқ. Кетіп қалды ғой. Мә, білуімше өзіміз өлейін деп жатқан кезде кетіп қалатын. Ерте келеді қайтадан заборщикке ит болып, сол кезде кіргізбей қоямыз да. Жоқ, Арлан, сен дұрыс түсінбедің. Олар зомбилердің қолынан қаза тапты. Не? Алдик қайтыс болды ма не? Айтпақшы. Дәнеш те зомбилердің қолынан қаза тапты. Қай дәнеш? Өзіміздің бір дәнешті өмірімен төбелесіп жүретін. Ол сен кеткен соң. Сөзім бөлмеші. Сол дәнешті зомбилер жеп қойды. Құтқара алмады. Оны қалай зомбилер жеп? Болды. Өлген адам өлді. Оларсыз болды. Енді тек қана тірі қалғанда туралы сөз жүрді. Болды, жарайды. Қоймада қалғаны осақ екен. Өзім көтеріп келіп, шаршап кеттім ба ғой, сен ұстап жүрсің ана. Болды. Өзім жүре беріп, тентек болып кете жазамын ғой. Сәл ішке кіріп, қыздармен сөйлесейін де. Дамира қайда жоғалып кетті? Дамираның дауысы шығып жатыр. Қасында біреу бар сияқты. Таныс дауыс сияқты, иә? Арлан, мынау соның дауысы. Мен басқа-басқа оның дауысын шатастырмаймын. Сонда ол тірі ма? Де, өліп қалды деп ойландыңдар ма не? Дініш, сен тірісің ба? Ал сен мені өліп қалды деп ойладың ба? Маған олай қарамақ қойсаң болады. Біз оны сені ұрып талдырып кеткен жерден тауып алдық. Енді өзі ғой, аға демеген. Ол үшін қыз баланы былай ұруға болмайды. Қандай жағдайды екенімізді ұмытпа. Кел, отыр, қадыр шүйік. Қарындастар. Қойма, келе жатамын ғой. Автоматымда оқ қалмаған. Зомби шық қазақша деген қорқынышпен келе жатырмын ғой. Құдайға шүкір ниетім түзу екен. Бір зомби шыққан жоқ қой. Тоқтаңдар сендер мен мазақ қылып отырсыңдар ма? Маған құрттай картошка керек қой, өздерің дәу дәу картошка жеп отырсыңдар ғой. Жасың кіші ғой, жей берсін. Жасқа қарап жейтін болсақ анауды кішкентай жеу керек қой. Қарсы еңдеу мамам.
кетші бар, Арлан. Қалай кетші бар? Не мен жоқ кезде өз бой жеткен ба не? Айқайлама маған. Айқайлайым, айқайлайым. Мен Арлан, мен кілте салыш. Жоқ, қоя бер, ая. Мен Даништың қолындағына қызып отырмын. Ол саған бәрі бермейді, мен тоқпын. Ма, жүр сал. Рахмет, ая. Маған деген кішкентай болса да сезімім бар екен ғой. Той, қош Арлан. Осы негізде ұрсатын ал дейтер жоқ. Дамир, осы картошка деп болғаннан кейін алыс пен аянды көмгендерін атқаршы. Жарайды. Алдиг аға, мен келдім. Сіздің сеніміңізді ақтап, оқтарды алып келдім. Бірақ сіз оны көре алмадыңыз. Аян, сен өте жақсы жігіт едің. Арасында маған ұрсатының бар еді. Бірақ оның барлығы мен кесірімнен болатын. Өзімнің тілімнен табатын. Мен аяның басына барып келем. Мен де барам. Тоқта, дүниеш керек емес, бармай ақ қой. Дамир әлде менің ағам сағынып жүр. Ондай кезде жалғыз қалған дұрыс қой. Жарайды. Дамир? Арлан? Жаман деп қалды ғой. Мен со айтайын деп отыр едім ғой. Сен өзің ғой сөйлеме, сөйлеме деп аузың жоқ саған. Сонда да айтым керек еді. Қашан білмеймін оны. Тілеген. Сұрай салсаң, еш жерің өзіріп тұсқамайды ғой. Өзіріп тұсқасам, әлі ғой. Әзім ғой, әзім. Анар келе жатыр ау. Дәнеш, мен сенен барлық үшін кешірім сұрайым. Енді мен саған олай қол көтермейм. Еркекше сөзім. Жарайды, кешірдім. Дамир ағайда? Ол сендер жаққа кетеді ғой. Біз жаққа келген жоқ ол. Қайсың. Мен жаңа бірдеңе көрдім деп едім ғой. Дамира? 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 Дамира, қайдасың? Арлан, қайда? Дамира? Дамира, қайдасың? Дамира! Дамира! Дамира, қайдасың? Ама не болды ғой? Дамира! Дамира! Жол! Дамира! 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 You got me acting out. You. Oh, tell me.
tenderness is out the window. What you do to me when the cold bites blue is straight cold. Mm-hmm. Oh, it has to be you leaving writings on the wall. Қарындасым, кешірмей, мен енді не істейм? Әке шешеме сені қорғайым деп уәде берген едім. Мам, пап, кешіріңіздер мен. Тамираны сіздердің қастарыңызға жібердім. Жәңіш, сендер бүрелі өткісі отқан бедіндер? Жоқ. Сонда аналар кімдер? Бұлар бізге жау емес. Қақтым бізге. Мәу оқып көр. Сен сонда осы қағаздағы жазуға сені саласын ба? Қақтым бізге, олар бізді алдап өлтірейін деп қойшы. Өлтіретін болса, қазір мына оқ сенің маңдайында қадалып тұратын еді ғой. Енді не істейсіз? Жандарына барып көрейік, соғыш таблетсіз. Мен білгем, бізден де басқа адамдар тұр екен. Мен үмітімді үзгенен. Ешқашан да үміт үзуге болмайды. Мыңдаған, тіпті миллиондаған адамдар тірі болуы мүмкін. Тек олар қайда екенін табу керек. Міне, алғашқы төрт адам. Осылай іздестіріп жалғастырсақ, тағы да басқа адамдарды табамыз. Алар кетіп қалмады ма? Хатты оқыған болса келеді ғой. Оларды ең өзің шығаған қалай кетті? Өздерін шағыра салу керек педі? Адамда өріп шығады. Арлан, сіз сөйлемей жүрамайсың ба? Сөйлемей кен күні ауырып қалайын жұғар бұл. Бәдәніш, жағында қапқа қаратып, аузында айырып жерін түсінің ба? Ерма тебеме? Оңсыздайыз танымайтын адамдар бар. Сен өге болмайды ғой? Садақпен бір төртеуімізді мамалат жүрсін не істейсің? Сен мамалайдың жақсы бұл жасамаймыз. Ене ол бәрі маған қашы. Жақсы ойласақ, жақпаймыз әлде. Бізге жақсы ойласаң, аузыңды жауып, үнемі тұршы. Еденіш, басқа бастан мен сені разынарыз алып қойам түсінің ба, меріңа тебелмей. Жүріп, дүйсін. Арлан! Осы вирусты ойлап тапқан адамды ұстау асам бар ғой? Несетін едім? Байлап қойып, зомбилерге тастайтын едім. Өз бәлесіне өзі түсетін едім. Білесің ба, соң кесірінен қаншама миллиондаған адамдар зомбиге айналып кетті? Қаншама адамдар өлді. Онымен қоса менің де отбасым. Менің де отбасым соның кесірін көрінді. Мен ақтырғам. Кейде ойланам, неге сол орның өліп кетпелмеген? Сол айтын уақыт тапқан негесіңдер? Деп!
Мынау сендердин октоң сыякты. Иә, меники. Хаттарыңды окудум. Окуган болсаң, биздин эмне максатта жүргөнүбүздү билген чыгарсыңдар. Иә. Бүгүн мен карындашымдан айрылып калдым. Бирок анын кандай зомбидин колунан өлгөнүн билбейм. Өлүм караңгыда болду ма? Дал таптым. Караңгыда жүрөтүн зомби. Дал мен эле кандай. Мында да жеткен экен ой. Ол кандай зомби так? Түндө немесе караңгы жерлерде жүрөт. Жарыкка мүлдөм чыкпайт. Айтпакчы, менин эсимим Марсель. Мынау Ая. Мынау Даниш. Ал мен Арланмын. Арлан? Иттин атын койгон ма немене беле? Не? Арлан деген итиң бар ма не? Жок. Муну айтпа ой. Мен Марлен, мынау Мухруддин. Менин атым сенкинен жүз эсе жакшы го. Не ол? Мухруддин деген. Мен ондай атты итиме да коймойм го. Экөө бири бирин жакшы тапкан сыяктуу ой. Сомен Марсель, буга эмне дайындык жасоо керек? Сендер уайымдамаңдар. Биз жигиттер менен эстөө керек экенин билебиз. Бүгүн түндө сендерди коргоо биздин милдетибиз. Азыр ишке бөлүнөбүз. Бирдеңе байкасаңдар, мага бирдеңе билбегенде. Атымнан кийин мен өзүм кулакта жүргөндөй сезинип кеттим го. Эме? Кухня акта. Ойноп айтам. Тез келем э. Түндө жүрөтүн зомбиди өлтүрүү керек. Эми силер сону канды кыргын деп айтпайтын чыгарсыңдар. Барасың автоматпен пах пах майгад майгад деп өлтүрөсүң болду го. Байкаймын. Сен бала зомбиларды баалайт экенсиң. Не? Баалайтын алтын ба не? Мынаган караганда жаңагы зомби акылдыраак сыяктуу. Жумбактанбай бирөөң дурстап түшүнүп бериңдерчи. Караңгыда жүрөтүн зомбиди тек гана караңгыда өлтүрүүгө болот. Жарыкка эч качан чыкпайды. Сол үчүн ага тузак куруу керек. Оган жоспар бар ма? Жоспар бар. Бирок оган бирөөдү курбан кылуу керек. Мына айттым го сендерге осак канды кыргын деп. Араларына бирөөң караңга киресиңдер. Бул сенин жалгыз калганын сезип, бирден шабуул жасайт. Сол кезде бар даусы менен айкайлайсың. Биз сенин даусыңды эстеп, бирден жетип келебиз. Муну солай тузакка түшүрмөсөң, башкача чыгуу мүмкүн эмес. Өзүн курбан эткен адамда тыра калууга мүмкүндүк бар ма?
100-ден 1%. Мындаймын. Жоқ, Дамир, тек сен емес. Енді кім? Мен. Жоқ, ая. Мен сен қорған ете алмаймын. Дамир, маған сенші, тірі қалуға 101% деп тұр ғой. Мен тірі қалам, өте берем. Менде басқа идея бар. Тыңдап тұрмын. Өзін құрбан еткен адамның қолына жіп сатып жіберейін. Ал жіптің бір басы бізде қалады. Бізде қалған жіпке қоңырау байлап қоямыз. Ол зомбидің келе жатқан сезген кезде жіпті тартады. Ал қоңырауға күзетші қылып біреуді қалдырайық. Ол бізге белгі береді. Біз жақын жерде тұрамыз. Тез жетіп барамыз. Сонда тірі қалуға деген мүмкіндік 50-50 болады. Мен мына қызың айтқан мен келсем. Онда дайындалайық. Мен қазір келіп. Ая, жүр сөйлесіп кетейік. Жарайды. Ая, сен қуасың ба? Не айтып отырсың? Дамир, сен енді өзің естідің ғой? Тірі қалуға деген шанс бар деді. 100-ден 1% ба? Енді Дәнештің айтқан планынан кейін тірі қалуға деген шанс көбейді ғой. Жоқ, Ая. Сен олай өзіңді де, мені де алдама, жарай ма? Мен дедім ба, болды мен. Дамир, сен маған сенесің ба? Иә. Болды ғой, мен сөзіме көнсе, мен саған уәде беріп тұрмын, тірі қаламын деп. Мен сені жақсы көремін. Мен де сені жақсы көремін. Өліп кетсең кешірмеймін. Арлан, қоңыраудың даусын естісеңдер, бірден бізге айқайлап хабар беріңдер. Біз Аяға жақын жерде боламыз, түсінікті ма? И іш жаққа ойнап барып кетіп қалмаңдар. Шыңғырлап отыр. Еденіш, шақырайын ба? Арлан, Құмаш. Смысле Құмаш? Еденіш, сен мен приколды ұстаған сайын маған қарша бердің боласың. Ел сен сиватқан дұрыс па? Дұрыс па, дұрыс емес па, мен өзім білем. Мен еркекпін, сен менен бір сат төменсің. Біле білсең, әйел еркектің қабырғасынан жаралған. Қабырға? Сен маған қарсы сөйлеме, түсіндің бе? Әйел мен еркектің дәрежесі тең. Феминист болып кеткен ғой, ә? Дұрысы мен сөйлесу керек бұл қапты ғой, еркекпен әйелдің дәрежесі бірдей ана мынау деп айтпақ қой, түсінің ба? Біле білсең, біз сендер үшін күннің астында 24 сағат терлеп жұмыс істейміз. Біз болмаса сендер өз күндеріңді қайтып көресіңдер. Өз өздеріңді асырай алмайсыңдар да ғой. Қазір өз өздерін асырып жүрген әйелдер көп. Қоймайды ғой, осындай жағын жіберіп қалсаң ғой. Арлан, қоңырау. Сөзін бөлмеші, Дәнеш. Конкретно сен осы істеп жатқан әңгіме айтып жатқан дұрыс емес. Арлан, мынау қоңырау соғылады. Қоңырау тек қана мұғалімге соғылады. Сен отыр сабағыңды. Біз мұғалімдерге соғылады ғой. Арлан, мына қоңырау деймін саған. Лош, соны ертерек айтпайсың ба? Дамир! Дамир, қоңырау! Дамир! Дамир! Thank you.
tenderness is out the window. What you do to me when the cold bites blue is straight cold. Oh, it has to be you leaving writings on the wall. Promise me roses and a hungry haze, but now there's only madness. Got me feeling dusty. Got me feeling dusty. I can't even whisper and it's hard to see. Don't take my head. Үлкен адамдар жүретін жерге баруымыз керек қой. Иә, сендер әлі зомбиге қарсы тұру үшін кішкентайсыңдар. Сымысты кішкентайсыңдар. Сендер кеше ғана келіп алып кішкентайсыңдар деген қалай кетті? Сендер жоқ кезде қанша зомбиге қарсы тұрғанымызды білесіңдер ма? Жарайды, айтшал қанша зомби өлтірдің? Ол жағын сұрамақ болса ба? Енді айтса қанша зомби өлтірген? Ешқандай. Не күлесің? Зато достойно шайқастық қой. Өлтірмесек те шапалағы жүргізіп қой. Ағалар, мына ағланың мұжыған әңгімесін естіп тұра береміз бе, әлде жолға шығамыз ба? Әліш, мен саған конкретно естіп қойдым. Өмір үстесің қой. Мен сен тамағың деп қойдым ба, телефон ұсынып қойдым ба, әлде төсегіңе жатып алдым ба? Әлде мен әңгімемен жағаласқан абырой көресің ба? Тұмаш, просто болмайтын әңгіме айтасың. Жарайды, осы жолы қоя салшы. Сабыр. Бұл жігіттер жүрейік, қазір әрбір минутымыз бағалы ғой. Мұқұрымдан тоқташ. Сізге мен сұрақ басам ба? Сұра? Осы мұқұрымдың деген сіз не мағына береді? Қандай мағына бермейді, әшін мұқырдың ғой. Сонда әшін қоя саған ма не? Сонда шығар енді. Бүйтіп қойған шығар е? Бүйтіп тұрғанда, науалың артын кім қоямыз деген кезде бірен тамама бірден кеп кіріп кетті. Мұх дегенде ше, жүтілгенде. Сөйтіп біз қарап тұрғанда, мұқырдың деп қоямыз деген сияқты ғой. Күлкілі.
Просто бір түрлі екенде, бұл қазақтарда ондай атайсың бе? Мен просто қазақ емеспін де, өзбекпін ғой. Бәсе? Мен де қазақтардан бұрын Арлан дейтін атайсың ба? Өзің қазақсың ба? Жоқ, қарыш. Бұрт айтпақ қойш. Я, қазақ. Осында шоу. Мау, сұрақ қоя береді. Мал екен оны. Мына таулардан асатын болсақ, ақыретінде тірі адамдар болуы мүмкін. Мұқылдың екеміз, отын жинап келейік. Кім дедің? Мұқылдың. Мен де барыш. Бар. Сендер өздерің барандыр. Мен бәндештің қасына қалам. Шақырып жатыр.
Мейбан! Айта берші бұл. Бірақ сұйын бұқа дейін жақсы бітті ба, ә? Мұхаммед деген балдаға жақсады бұл. Онда айтпа. Или мұқ десем бола ма? А болмайды ол айтпайды. Мұқ. Атыңыз кімет? Мұқрыдын. Өзің атың кім ал? Алан. Атың кім алсын? Мұқрыдын. Мұқрыдын деген ат болам егер. Сия атың кім ал? Дәурен ал, не істесін ал? Айтсай. Дәнеш, анам сізде тамақ бар ғой? Сасын ғой бәрін. Ана тамақ демеймін. Кетші бәре. Ой, Арлан, бетің қанға мұңы шоңыш бар. Кәс? Әдемі суы болып отыр әйтті, шоңылады. Бат кетпе? Батпаймызды намды яқы қой. Дәнеш? Сен бүгін бір зомби өлтірдің ба? Иә. Ол зомби қайта тіріліп кетті ғой. Болмайды, саналмайды оң күн. Нөлде нөл екеумізді. Осып кетеміз сен әлі. Бар, шомылсы, иә. Алмамыз қазір. Мұқырды. Мен не істейміз? Қалдан өте алмаймыз. Маған не болған көрдің өзің. Мен не істейміз? Тауға шығатын жалғыз жолысы. Мына бұлақтың бойымен келген жолымыздан қайтып қайтамыз. Адамдар іздеудің басқа жолы бар. Марлен, барсы анау, батты ше. Қауіпті кету керек.
атха, все! Басын тасқа ұрып жарып оған. Марсель, Мұхрудын, екеуі тез дәрігер алып қойдыңдар. Ал біз дәне шекеміз өшерді аламыз. Сен де жүрсей? Дәне шықты, мұнаған қарайтты ойламайым. Қарайсың ба, дәне ш? Қарамайым мен бұған. Көрдің ба? Тез барып қойтпасыңдар, қан көп жоғалтады. Кешіп отыр. Жағашымен қақты берім? Жен, сен екі әлемнің ортасындасың. Ол қалайсында? Е, өлі де емессің, тірі де емессің. А-а-а. Қалай? А-а-а. Білесің ба, мен сен кесіне өліп қағанымда? Өлемен не істеп қой? Не істеп қойдым, не істеп қойдым? Ойбай, нағашы пранк істейік, ойбай. Күшті болат, қызық болат. Кәм? Не болды ал соңында? Достарың кеп атып сатым мен. Мен қанша планым бар еді. Яғни тойханам бітірем деген едім. Мен бір Айко деген бір қызға ғашық болып жүрдім. Соны алам деген едім. Бір көк опел көрген едім. Мен артысы жататын, универсал кет. Артында жатамыз ба дегенбіз. Не болды ал? Бәрі аумин болды. Артында ұрпағым да қалған жоқ қой? Тоқта? Онда сіз бақта не қылып жүрсіз? Бақта өлеместерде, тіреместерде жүреді ғой. Мен бұл жерде бір себептермен жүрмін. Қандай себеп? Себебі от ұшып қалған. Сен соны жағу керексің. Қандай от ол? Жен, сен оны жақсы білесің. Нағашы, қандай от? Нағашы. Арлан, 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 Арлан. Арлан. Қалайсың, солдат? Бәрі дұрыс па? Мыстан, саған бір сұрағым бар. Иә, қой сұрағыңды. Мен кіммін? Бұған дейін кім болғам? Мойымның бәрі бос кеңістік. Ештеңе есімде емес. Маған сенің өлмей тұрып, солдат болғаның ғана мәлім. Басқасын мен де білмеймін. Мен тірілтіп алған екенсің. Онда менің кім екенін біліп беру қиынға соқпай жүр. Біліп беруге болады әрине. Бірақ ол үшін өте күрделі дұғаларды оқу керек. Оған менің күшім жете ма, жетпей ма білмеймін. Мен бар күшімді сен оятуға жұмсап қойдым. Мен оятып алған екенсің. Онда менің кім екенін біліп беру керексің. Жарайды. Қандай-қандай түс көріп отырсың? Көзің ашты. Қайып жұн қолды. Арлан? Нағасы. Нағасы. Нағашысы несі? Мен нағашысы емеспін. Дәнеш, сен нағашысы емеспін. Жоқ, нағашысы емеспін.
Бұл мен туысқан болмай қойдым мен. Нағашы қайдасы? Ағлан? Нағашы. Аспаннан вақты бірақ құрсында болмайыма? Аяқ ауырып бітті қо? Нандай бір жерден ой атасыңыз? Нағашы ақты? Нағашы? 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 Нағашы қақтас? Нағашы қағы өтті? Ана елімге қатып қайта мен? Отыра берешке кеп қаладың жар. Нағашы, төбеде не ағы отыс? Мен алма жеп отырмын. Мысалы, мен алма қоректімін да? А, Мұрат әбілді? Не, пиво қоректі қо? Нау, алма талы емес қо? Жен қойы бірші, ең басысы нет қо, қолда алма бар қо. Нағашы, қалада зомбилер қаттап көтті, қаттыр қаламен олардан? Жен, мен өлетін кезде қасындағы жігіттерге сені аманат етіп тапсырғам. Адамға берілген аманат, нау, толадан да бейік. Нағашы, ол қойы бірші, бағаннағы от, не от ол? Қандай отын өлшілме деген? Жен, оны өзің жақсы білесің. Нағашы, айтасың? Қандай от? Нағашы. Бәріне келейін. Тез берсен. Бәсі, жеді өтсе дұрсы болады қо? Рахмет Аспаннан лақты жермегендеріңе. Нағашы, жаңа от не болды? Басын не өкіт? Арлан, тұрдың ба? Сендер кімсіңдер? Мен танымай атқаны жа, Арлан? Мен ғой Мұхрыддин. Мұхрыддин деген ат болама не? Ана көз қап қара болағым. Орысын жаназасына орындасыңдар ма? Барлықтарың қап қара кейін апсыңдар ғой? О, сос қағазы ме? Қалықтарың тәтті. Бәу-бәу-бәу-бәу, аңдық қолмай жанды. Кел-кел-кел-кел, дәнің таққан жанды. Бәу-бәу-бәу-бәу. Қалықтарың тәтті. Бәу-бәу-бәу-бәу, аңдық қолмай жанды. Кел-кел-кел-кел, дәнің таққан жанды. Бәу-бәу-бәу-бәу. Тәтті еріндерің, тоямас есе жан. Ойымда ыстыққан, табылғаққан бұрыққан. Ерекше таңғалам, қандай аны сені тапқан. Тұм тәтті еріндер, тойама сүйсе жан. Ойымда ыстыққан, табылғаққан бұрыққан. Ерекше таңғалам, қандай аны сені тапқан. Қылықтарың тәтті, бе-бе-бе-бе, ынтық қылмай жанды. Кер-кер-кер. Тентек бұқ қалам ба, науы? Әдіктен омен кейім ба? Я, сен кейім. Ба, бісін қаппаза. Но ешкім танымай қаған ба? Оңқа ары кетсе жарт сағат қой, көресің ол. Ол просто шок бұқ бағанда, жарт сағаттан кейін есін жинайды. Жүктер, сендерге бір серьез әңгімен бірді. Білесіндер ғой, мен кешке қар олдайым. Сол қазы қазір сквозняктар ше, жан бұқталасам, а? Конкретно жүктер ондай болмасын. Мен қаралдадым, сен қаралдадың дейтін. Мен де қаралдайым ғой, қашып мен де жатам. Мен ше,
Мен же қаралдым кеш. Айналайын, кезек-мезек қаралдаймыз ғой. Бірінші сен қарал дейді. Түнде ке оятам. Түннің бір уағында оятам. Осы. Бар-бар-бар-бар бол қосыл. Ағытшы. Қарындасықтаңыз. Мен саған қарындас емеспін. Жарайды. Онда неғып бетімді орныңыз? Сен не үшін сүйіп атсын? Просто не істеп атқан білмей алым. Сіз әдемі екенсіз. Мен сізді ұнатып қалдым. Арлан, сен кеше ғана аян жақсы көріп жүредің ғой. Енді маған сегіріп кеттің ба? Енді ошибка мол түссе ғой. Қызым болыңыз. Кет шығар, Арлан. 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 Дәнеш. Сен бақтан не істеп жүрсің? Біз тауда сияқты едік қой. Бақтан не істеп жүрміз? Қуды ғой мынаның тағы да. Ема кеш болып кетті ғой. Қой мен барып жатып ұйықташы. Сақ болу керек, топтасып жүрек.
Я, егерде кешегідей болатын болса, бір күн емес, бір күні біреуіміз өлеміз. Марленге жаным ашиды та. Жаның ашығаннан бұрын Марленді байқап жүр керек. Зомби тістеген жер үлкейіп, ауыр басқынатын болса, оның алдын алу керек. Сонда Марленді өлтіру керек деп тұрсың ба? Егер ол бірінші болып сені өлтірмесін десең, солай жасауға тура келеді. Ана Марсель мен Мохрудың мен орнынан жатылам. Мен топыраққа жатқысы қойып тұр, арам бар. Е, тоқта? Кеше мен түсіме нағашым кіріп еді ғой. Отты өшірме деді. Қандай отты айтты екен? Әр уақытта бірден кен дәмет отқан шығар. Басына барып Дәнеш! Дәнеш! Ауманын аға? Арқама бірет перевес қысып бірш. Жарек. Жараңыз үлкеп жатыр. Тіпті жанына тамырлық пайда болып ісіпті. Бұл жайын ешкім айтпай қой жарай ма? Жарек. Сенім сон. Спиртпен шайып көрек та, мүмкін кетіп қатын шығар, я? Жарайды, мүмкін солай болған шығар. Сәл шыдаңыз кішкене ашылып. Нас сәлеміз, жаным көзімі көрсізді ғой. Енді жазу үшін осылай жасау керек қой, спиртпен шайып тұрса, микробтарын өлтіреді. Ай! Ай! Кешесісін мен түсіме қайта-қайта кіріп, ұйқы бермедіңіз. Отты өшірме дедіңіз. Бірақ қандай отты екен түсіне алмадым. Мынау өмір жанып тұратын еді ғой. Өшіп қалған іс. Нағашы, сіз отты өшірме деп осыны айтқыңыз келді ма? Темекіні дәметіпті ғой. Енді шалма, шалсаң таяқ жейсің. Не болды, үсті басың бәрі кір-кір бол. Шоңыл керек әнді. Осы екен бір-бір ұнатып қалған ба? Жаман, пата зіреді енді еші осы екен отырсың. Қаласын әрі, әніш, сенден Марлен ағасына шықпайтын боласың. Басқа істейтін жұмысың жоқ ба? Иығына перевязка істеп беріп жатып, не болды? Өз ақ істей алады ғой. Сен бар қызын жұмысын істесей, на заброшканың ішін сыпырып қой, анасы шаңдарды сүртіп қой деген сияқты. Қуасын ба, қалай шаң сүртем, заброшканың бүкіл жері шаң қой. Істеме,
істеме. Адаммен салғыласып отыра бер. Адам деген бір айтқан кезде істей салу керек қой. Неге келдің? Неге келдің дегеніңіз? Сен сатып алған заброшканың ба не? Енді сен кім? Па документу, бұл менің нағашымдікі. Енді. Просто шомылық айтып беріп еді. Шомылатын жер бар ма не? Иә, бар ғой. Ана қырдан астық бар ғой, зор көл бар. Су тап таза. Саған шомылық айтуға болады. Шынымен де. Арлан жақсы айтты. Барып шомылық айтайық. Емес сондай балам ғой. Өмір жақсы нәрсе айтып тұр ғой. Не деген ақылды жігіт мынау? Иә, мен кезінде жақсы оқыған ғой. Косинус синус деп қоямын ғой. Қайдан білесің ғой? Ақша екі ғой деп қоясың ғой. Е, болмаса кеттік ей, шомылайық дұрыс па? Жігіт мен ауа? Мен ше қатты жүгірем ғой. Той? Иә. Давай ана көлге дейін жарысайық. Кім бір жүреді сол молодец. Бір, екі, үш кет. Аналар әлі артта келе жатыр ғой. Айттым ғой, менімен ешкім ілесе алмайды деп. Шомыла берейін ба? Шомыла қойын ба? Күте тұрыш. Өзің қатты жүріп жатын деп ойлап отыр ау деймін. Ойлай берсін, жас бала ғой. Көтіп оқ та. Қазан боласыз. Тез-тез келіңдер ше? Не істеп кеттіңдер? Сәл аяқтарыңды бассаңдар ше? Әмі шомылайын, сенде тұрыңдар қарап. Марленаға рахмет, құсқарып қалды. Марленаға сақтағылар көп болсын, мұқырдан сақтағылар жоқ болсын. Бұл неге? Неге дегеніз, тұрдың ғой қарып, ана өлең жатқанда безіреп. Адам деген сәл жан-жағына қарау керек қой. Не болып жатыр, ой кім айқайлап жатыр, барып көріп келейін деген жоқ па? Сен андай адамсың ә? Неге айтасың өзіңді ойлап қалғансың ә?
бас мамам болсын, өз мамам болсын. Эв сөгізі өліп кеткен кезде, сен түсіңе кіріп, саған ұйқы бермейтінін түнгі үште оятып, шоштап оятып. Ертең саған сондай бірнеке боққасын, саған іштеңке көмектесін кейіп, қарап, тұра өрін бадырайып. Мені сенде кейін кезде білмемше, түрінен білім сен сондай надан адам екенде. Ені садақ тағы бағасын, яқта оғы, яқта дешманский, балтасы бар. Намыз батыр деген андай олар қой, онда қылышы бар, андай әріне бір сызығы бар, сонай ачки бар, сосына ақасында найзасы бар, тыққан кезде тоғылан, сонай олар қой. Ені қайсық-қайсық, бет қайық қойан, рыбалкаға барады адам болсын. Рыбақсың ба? Айт, рыбақ дейді. Бар, балық жоқ қайта. Короче, мен сізді айтқан кезді тыңдамаймын. Мен Маленаны айтқан тыңдаймын. Мен үшін Маленаны айтқаным заң. Болдың ба айтып? Е, болдым. Давай. Көрмені кетіп қалды, ана бет жоқ қой, бет абырой жоқ қой, маған сөз қайта ұрға. Сөз салсып қалды. Маленаға қағаз оны? Жоқ. Бір кезек ба, бірденге табылатын жар. Айтпақшы, қаладан барып айфон алып қайту керек еді. Не істейсің? Мен бала кездегі арманым бар еді мұна. Ана TikTok түсіріп, Vine түсіріп, бүкіл әлемге танымау кетсем ба деген арманым бар еді. Қазір бүткіл әлемнің бәрі зомби. Сен кім көрді? Ой, қолында телефоны бар зомбилер бар шығар, солар көреді ғой. Зато ертең ал бір өзім деп тұрған кезде алдына шығып айтады ғой, мынау анау TikTok-тағы анонимс па, қой бұған тиіспей ақ қояйық деп кетіп қалатын деп зор ғой. Жарайды, сосын қайда зарядтайсың? Аккумуляторыңыз бар емес па сіздің? Менің аккумуляторым ол зомбиларды өлтіруге керек, сен телефонын құлаттауға емес. Ой, қоя беріңізші, бір мәнісіз табылатын жар, соны бірінші алып алыңызшы, жыр болып кетті осы. Какой-то щегол, Казанбас маған әңгіме еттір ма? Мен бұрса сөз қайтарамай қалыпты, бұрса сөз таппай қалыпты. Атақ осы уақытқа ешкіммен әңгімеден жеңбеген. Осыдан кейін ол минус жасасын, Оның ағамда түсінен тұтқан қандарын шашырат жерім. Мен неге мен шлябам туралы әңгіме айтады? Шлябам туралы неге? Шлябам нәп-нәрмен шляба қалды. Рибалка керек. Какой рибалка? Бұл капитандық, киесін. Қай қоятын дейді? Уақытыда бір донышман айткен екен. Йош бола, бей бош бола деп. Көті боқты оның көті боқтысын бейді іштенген. Жа, айт қоятын. Көрсет қоям мен оған. Мен қалшында дешменский деп қояды. Өз дешменский оның. Бас қазан болса болды ма не? Марсель аға, мына көзіңіздегі бояу не үшін? Бұма, мен кішкентай кезімде көңілді, ақ көңіл бала болатын. Анам екеуміз көптеген қызықты ойындар ойнайтынбыз. Бір күн анам өмірден қайтты. Ал мен болсам, анамның өліміне қайғырмадым. Қуанып, мәз болып жүре бердім. Бір күні өгей әкем келіп, сен неге көңілдісің? Бұдан былай көздерінің ешқашан күлмейтін болады деп, көзіме шырам салып берді. Өсе келе, көзімдегі шырамнан ұялатын болды. Содан соң қара түске бояп алдым. Шағызым білдер,
нан керек па? Ойбой, кешіңіз. Бүгін нан таусылып қапты. Қой мен бақ мұқырды шағым керек. Мұқырды! Мұқырды! Мұқырдың аға? Мұқырдың аға? Асында зомбилер жүр. Асында зомбилер жүр дейм. Бар өлдірікті? Күнің түсемеген бағатын? Барсай ана, өмір ұзақ, сол Марсель ағаларыңе барып айтсай, мен бишменсеге кейін оғам. Бері байқ қоңға мен. Мен кәрі рыбалкаға кеттім, мен балыға олаға болтпайым ба? Ана, көзің астын бойы оған ағаларыңа ба, айт. Олар табамай атып жеп. Кешірім сұра. Кешірім. Дұрыстап айтсай? Ой, кешіріңіз мұқырдың аға болды ма? Бол. Асында зомбилер жүр. Үш жерде о? Эй! Кәні бұл? Мұқырдың бұрапан. Еркеші, үш жерде тұрған. Бір үш-төрде ма зомби тұрған. Кәні еді? Анақты көрекші. Шыны мен де мен. Мен сізді тір қалатты ойламан. Сіз өлгіңізде жаман қатты жылан. Сіз қалай тір қалыңыз? Ол ұзақ әңгіме. Ой, ұзақ әңгіме деме, айтып берсеңіз. Жаман кинода қалай сөйледім өпсе, ұзақ әңгіме деп. Ой бұл, мен достарын таңыз тұрдым кетті бұл. Сіз өлгеннен кейін анау кім алды кетті, сосын кім кетті. Аяң кетті, баяғы зомби болып кетті ғой. Сосын Ая кетті. Сосын тағы төрт адам тауып алдым. Оның үшеуі кетті, біреуі қалды. Өңшен өліп қала бердім адамдармен жүріппін ғой менде. Ау, содан тірі қалған адамдар ғой. Әне тұрсыңдар, бақырай. Таныссаңдар. Мен Марсельмін. Ал мынау Марлен. Ә, анау мұқырдың. Жаман мұқырлады, ә? Ешкімде жоқ болады, ә? Мен Данешмін. Аға. Айы өліп кеткеннен кейін сол қызбен жүріп алдым ғой. Жаман бабым кімде? Арлан, Қумаш, мен саған қарамаймын да ғой. Ой, өтірік, айта береді. Оны келіндесеңіз ол. Просто сізден ұялып отыр ғой. Анау артыңыздағы көзі қап-қара қызым. Бұл мен тірілтіп алған мыстап. Мысеке, істеніңіз жаман мұш деген бар ғой ше. Бұл көз бойы мода болатыр ғой, деме? Солай ма, Марсель аға? Әлде, көз бойы үшін мен алып жүрсіздер ба? Прикол ол, прикол. Жаңағын айтатын болсы ба? Айттым осан ұзаған мен деп. Ой, ұзаған мен болса, бір жерде шай шығы отырып айтасты. Ой, айтып бересе аңыз шай, айтпесе миыңыз суғы жерек бұл бәлі. Я, мен сонай бәлем ол миыңызды суғып жерім. Дүшінгі шай, зор жерек ұрсақ айттырым. Көзімді ашқанда, бірінші болып мыстанды көрдім. Базар жоқ, мысың
түсінбемше сіз анау адам емес екеніңізді. Кемініздің өзі айтып тұр ғой, любой адам тілтіп жүреді деп. Осы сізден бірдеңе сұрасам бола ма? Иә, сұра. Осы киімді бар ғой ше? Ана доктор Стрэндж ұқсамды тіктіріп аласыз ғой, иә? Доктор Стрэндж деген кім ол? Өле, соны да білмейсіз ба не? Ана кинодағы персонаж ше? Тура сіз сияқты сиқыршы, бірақ көзін боямаған. Ол кинодағы адам. Ал мен шынында да осындаймын. Сонда кез келген адамды тірілтіп аласың ба? Иә. Онда тез-тез барып ал деген ағаны сосын аяғына тірілтіп алайық та. Тоқта, оның бәрін бірден тірілте алмаймын. Оған менің күшім жетпейді. Егер әкешем тірі болғанда солардың қолынан келетін еді. Бүкіл семьяңызбен сиқыршымын десеңізші. Солай десе де болады. Қазір мыстандардан тірі қалған тек қана мен. Мыстандардың саны азайған сайын олардың күші де азая береді. Күніне қанша адам тірілтуге болады? Ол адам қандай болғанына байланысты. Қалай сонда? Егер ол адам бұл өмірде мықты болған болса, оны тірілтуге ұзақ уақыт керек. Тірілтіп болған соң демалып энергия жинауым керек. Демалуға бір күндей уақыт кетеді. Вообще жұмыс істеуімнен демалуым көп десеңізші. Олай болса, бірінші болып алдикаған тілтек арамыздағы ең мықтысы болады ғой. Иә? Мен сіз жаман ақылды ше. Кімді тірілту керектігін біледі ғой. Жарайды. Олай болса қиыннан бастайық. Маған алдиктің денесін әкеліңдер. Оған қайдан табамыз? Ана заброшканың сыртына көміп өттік қой. Соң бар қазасыңдар. Абайлаңдар, мен нағашым қазып жүрмеңдер. Ертең бәрін заброшкада қуып жібереді. Ол сондай ана надан адам да. Мен білем, алдикаған қайда көмілген. Бір қараңғы жер керек. Сонда алып келіңдер. Мен дұғамды оқып бастайын. Ора, алдикаға тілдерді ол. Ес. Бірақ естеріңде болсын. Мен дұғаны оқыған кезде ешқайсың кедер жасамаңдар. Әйтпесе оқиғаның соңы жаман болуы мүмкін. Иә, олай жасамаймыз ғой, жаспалай емеспіз. Онда отыра бермей, іске көшейік. Қазір алдыға тірілсе, сосын дамераға тірілсе, сосын ая тірілсе. Тоқта, ая тірілсе, дәнешегіміздің түр жүреміз біліп қояды ғо. Мә, соғыстың көкесі сөгізде болады. Естесем болады. Мә, менде екі оттың ортасында қалым ғо. Ойлан, арлан, ойлан. Қап бірден кеп, ойлап табамын. Мен дұға оққан кезде ешқайсын жағаласпаңдар. Әйтпесе дұрыс орындалмауы мүмкін. Бұл уайымдамаңыз, ішке мүшеден жүріп кеттік. Бұл дұға оққан. Ровернус одос ми, капни зете, изодос, екзодос. Не олды қорқып өттіңдер ма? Қорқпаңдар, зомби қайналайын деп жатқан жоқ. Егер зомби қайналайын деп жатсам, онда өзім рұқсат беремін сендерге өлтіруге. Қазанда қылыштарын жинастырып қойыңдар. Жүріңіз, Марлен аға, спиртпен татуатып берейін. Кеттік. Тартылуын тұра аламын өзім. Мына үйреніп алып, ертең адам тірілтіп ақшасын демеймін ба?
Ани мере. О, досми. Содо. Капнизете. Капнизете. Ана. Сумана. Марлен аға, жараңыз қатты үлгейіп кетті ғой. Иә, білем. Осы үшін мен Марселді өлтіруге себеп жоқ. Ал мен оны толық білемін. Спирт қояйық. Иә, жүр. Спирт қоймай қой. Одан да бетпен ұрып берсін. Жарайды. Болды, дұғасын бастап отыр. Арлан қайда? Ол сіздің қасыңызда емес пе? Сумана. Изодыс. Изодыс. Қол керек бұны. Арлан, ұстанға кедерік жасалатқан жоқ беген? Жаңа естіді ғой кедерік жасамандар деді ғой. Ол кезде Арлан бұл жерде болған жоқ. Асан, ана жерде алды зомби болып тіріліп кетті. Ұстан өліп қалды. Канал? Зомби болып кетті ғой. Ұстан ше? Оның денесі шығып кетті. Жігіттер, ал деп үшке бөлімізде көрік. Құрдың сен бұл арай. Марсел, сен жоғарға. Арлан, сен бөлімге. Қазір Мұқырдыңға келген болса, демек енді Марлен мен Марселге барады. Арлан сен осында қал, мен жоғары келді. Мұқырдың ағасы не болды? Арлан. Мұқырдың аға. Хотя бы қазір сөзімді білмей. Арлан, Марселдермен қоштас алмай қалсам, жеткізе сал. Мен бәріңді қат жақсы көрем. Сосын, есінде ма, сіздің қалған өміріңіздің бәрі Марленге берілсін дегені орындалды. Жоқ, Мұқырдынаға, мен өзі жай ойнап айта салғам. Мұқырдынаға негізі батыр деген. Батыр деген ағасында садағы бар, оғы бар, төбесінде шляпасы бар, нәрде батасы бар болады Мұқырдынаға. Өлмеңізші. Арлан, нау саған,
Аманат. Киіп жүр, е? Мұқырдың ана? Мен өскен кезде дәрсіз сияқты болам. Бірақ өлмеңізші. Мұқырдың ана? Зомбилерден құтылып, бәріміз бірге қызықты өмір кешеміз дегенді. Бәлкім ол орындалмады ма? Мен саған уәде берем. Бұл өмірде болмаса да, ана өмірде мәңгі дос болатынбыз. Мұқырдың, неге кетіп қалдым? Мен сенсіз не істерімді білмеймін. Мұқырдың, өтіріксізсің. Менен бір күнге көп болса да өмір сүремін деп едің. Уәдең тұрмады. Бізге сен жетіспейтін болсын. Мұқырдың, негізі сіздің өліміңізге мен кінәлімін. Үйтіп қарамаңдар, ойнап айтып отырмын ғой.
алдык кинал го, алдык. Мынау шапкаңыз дешманский емес екен. Мен бұны кигенде өзімді капитан сезініп кеттім. Сіздің киім таңдау вкусыңыз нәрсе шығар, бірақ мынау маған әдем келеді екен. Мен бұны өлгенше кетін болам. Мұқырытын аға, сіз өте бауырмал едіңіз. Біздің басымызды қосып, үнем бірге жүрек деп айтып отыратын едіңіз. Жігіттер, сенде жылап отыра беріңдер. Мен мәдениет үйіне барып келейін, е? Кім жылап отыр, е? Дөне бөлі мұқырудың бұрақтан өлген екен бәрлі жауап кеттім, а? Бейін ма зомби ма? Әу, бейін ма зомбисің ба? Әу, мен саған айтып! Жоқ! Өтір айтпа, сен бейін ма зомбисің о? Зомбилар сөйлей алмайды ғой? Жәрет, бірақ не алышын? Адасы кеттім. Атыңым? Мұрат, көбісі Мұрка дейді. Мұсықтың атын қойған ба не? Сенің атың кім? Арлан. Саған иттің атын қойған ғой. Зато, ит мұсықты айыр болады, білесің ба? Түр кеттік, қазір айырмай тұрған кезінде. Сен братандарымен таныстырайын. Кімес? Мұрка, тоқтас! Мұрка, осы заборушкалар ғой? Па, документу мен нағашымдыке. Нағашым маған Арланға деп печатын қойып, маған тастап кеткен. Бұл жерде мен айтқан заң. Тыңдамайсың ба, кете бер. Бағана мен не деп айттым? Ит, мұшықты айыр болады дедім, ә? Сосын төбеге барамын сен мяу-мяу деп әр бәлін сұрай берме. Төбеде ағаларым бар, соларды сыйлап жүр. Сосын ана ең мықтаған бар. Енді арыс деген енді пистолет бар, бүйтіп шығарды. Бақ-бақ-бақ. Любой зомбиді атып тастайды. Сосын бір Марсель деген ағам бар. Енді қисық-қисық стрелы кісі бар. Сосын төбесінде әшкей бар, қылшып айтып қойшы бір қызы екі сияқты. Сосын бір Марлен деген ағам бар. Арқасында андай найзасы бар, бүйтіп қаңды бұл тұғырады. Сосын бір Дәніш деген қызым бар. Соған бір арланы көзімен қарайтын болсаң, заборушкадан уволь. Қызықтырмайды сен, зомби жеп қоя ма, жылайсың ба. Сосын дүресің анау, жылау. Вильма зомби қызым. Сол Дәніш деген қызды жеңге деп айтасың ғой, сұның ба? Сен өзің қанша зомби өлтіргенсің? 5-6. 5-6? 5-6 деген азақ қой? Не ол 5-6 деген? Сенің өзің қанша зомби өлтірген? Мен ба? Мен бір келгенде 10 шақты зомби өлтіріп қойдым ғой. Калькуляторға сыймайды. Сосын бір ретте астында отырған кезде бір зомби келеді ғой. Шапалағын жегізіп жүремін ғой. Сөйтіп барып тұлап кетіп қалып, братандарым шақырып келемін дейді ғой. Сөйтіп барып бір қарасам 6 зомби келе жатыр ғой. Маған жабылмас. Сосын айтты мен. Еркекше төбелесейік. Араларынан ең мықтысы шықсын дедім ғой. Бір дәу біреу шықты. Бық, бұ олар берді. Тауып қалды. Сосын бәрі қашып кетті ғой, қорқып. Тұрсын бәрі қашып кетті. Тоташ, сен жаман көп сөйлейтін бала екенсің, Марго ше? Өзің сияқтысың сен. Мен сені ағаларыммен таныстырамын десем, тез сөз жүрсей. Асара, мен ағалар тауып алдым. Таныстай? Атым Мұрат. Бір түрлі айтам, мысықтың атын қойған. Мұнда қайдан жүрсің?
адамдардан қалап адасып кеттім. Сонда сен тір адамдардың қадекен білесің ба? Қадекенін білем, бірақ қалай баратын білем. Онда сол жердің бізге атын айтып. Ол жердің аты есіме түспей тұр. Есіме түскеннен кейін айтсам бола ма? Жарайды. Сен бізді құтқарады дегенсің ғой, нәрден алып кетеді дегенсің ғой. Общынау жаңа айтқан арыс ағам, анау Марлен аға, сосын Марсель деген ағам бар бағана. Біреу жүреді ол. Сосын анау Дәніш бағана қызым дедім ғой, сол осы. Дұрсам, подарқым бар. Бірінші! Енаға, кесірлі айтып, пожалуйста. Төте, төте, прошу, умоляю тебя. У меня балта. Саған сыйладым. Дейді, нақтан зомбилар келеді. Мен нақ тос қалтымнан нет автоматын шығарамды. Шығарамды. Зомбилар тақ-тақ деп атысын. Сен балтыңды аласың, қышық-қышық деп тұрасың. Сөйт, мен бетіме қан шашырып кетеді. Сөйт, зомбилар қырамыз. Көрме? Мен десем, бөлмейсің. Сен қазір мені өлтірмесең, мен барлығын өлтірем. Марлен. Түсінші. Досымның өз қолына өлген қаламай. Марлен. Бәрі кеш болды. Саған өмірімді ешқашан өтініш істемеген. Ал енді менің қазір алғашқы және де соңғы өтінішім істе. Мен өлтір. Мен зомби болып өлгенмін. Марсель, бол! Бәрі кеш болады, бол Марсель!
Ертең мына мысықтың барлығы есіне түсіп адамдарды табатын болсақ, кейін барлығы жақсы болып кетсе, мен айфон алып тұрып тиктокер боласың, е? Арманың орындалады ма? Барсаға! Зет басын шопыста. Сосын, соң көтіншін. Дәнішке қарап жүр. Бұл кез! Не үшін? Мен бұны қаз өтірмесем, бұл зомби болып бізді өтіреді. Сонда барлығына иығы кінәлі ма? Да. Қалшы. Ұста қолын. Не үшін? Қолын шабамыз. Өмір бақи мүгедек болым немек? Қазір өліп кеткенден, өмір бақи бір қолын сөз өткен жасы. Қиналмайсыз ба? Несіне айналам? Енді зомбилармен шайқасқан кездерде... Зомбимен шайқасқа қолдың қажеті жоқ. Егер сен ақылыңмен ойланатын болсаң, онда кез келген зомбиді қыра аласың. Нұрка, кеттік. Марленге қарап қалды. Енді басқа қыздағы? Қақпын басқа қызы. Өзі тірі бірақ қыз еді ол. Тоңы қарап тастаған өткен өрім солап. Айтпаш ол өлеңді. Мұны айтмаған сол өлеңді. Ууу, аппағым, сенен атығында... Ай, сол өлеңді айтпаш. Я? Дәніш аппағым сол, қап қарағы. Енді қандай өлең айтам? Анау, Асан Перешіптің қара қызым деп деген өлең айтшы. Тек сені сүйдім дара қызым деп, дара қызым деп, еркелетушем қара қызым деп, қара қызым деп, екеумізді екі кеп өлді, бір қолы жоқ мәрден кеп. Маладесе, қақты жүрсімді, настроеніңді көтеріп жүрсің ғой. Қызды қош, басыңа үст түскен кезде қыз емес, досын тұрып береді ғой, ассалаумалейкум. Қазір мұрка, мияу деші. Ал арлан. Ау, ау. Дос сұрау өлі еткен. Досым. Жаныма қалмен розым. Қайсы маселаға? Өу, орнына ақып қой. Өсәлсі сой тұрыш? Бір жерін кесіп аласын. Ой, кішкентай бала көрттірсі ба? Мына мышықпен дайындалайын деген, қарсаңшы қолында балтасы бар. Менде дым жоқ. Сіздің қылшыңыз бір жарты сағат қала тұрайын деген? Болмайды. Ой, қызған отыз ғой, е? Болмайды дедім ол мен саған. Қызған отыз ғой. Бар, кетінші бар заброшыны. Бұл заброшқы, па документу мен нағашындыкі. Есі жоқ, бұл жерде мен айтқан заң. Бар, кет жоқ. Бар, кет құры. Мысық, саған де жоқ. Тиме оған, ол мен адвокатым. Бар, кетші тез. Қызықтырмай, зомби жеп қояма, әлі аш қаласың ба? Мен кетсем, сендерді кім қорғайды? Өлі, сен ақ қорғап жүрген сияқты. Бар ғой қорғайтын адамдар. Ана, арыс деген ағам бар, сосын ана, малден деген ағам бар, сол арық қорғайды ғой. Бақылында, кеттім мен. Көрдің бе?
Айттым ғой мен саған да. Бұл жерде мен айтқан заң дедім, ә? Тыңдамай ма? Бір тегі қоң жерім. Просто анау тебейін десем, үлкен адам да. Анау шынымен кетіп қалған жоқ па? Ой, қақай деді. Қазір келеді ғой, айналып айналып. Сөйтіп талай баланы қуып жіберген ғой мен. Келіп тұрады сосын аллан аллан деп ит қысып. Ит қысып деген өзінің намысымен жаман тиіп кетті ғой. Мысық қысып. Әдеде блогерлар жүретін заброшка ғой. Ой. Ішінде зомбилер болса не істейміз? Қаразам. Қаразам болса ана жерде бір зомби тұр. Ой, мен састы деген. Әдем болды. Йо-май, тәді мұна адам ғой. Ой. Енді оны достар көр, бізді атылдың ше. Кетік айтты көрдің ағызым. Кеттік. Әдей мұна заброшкада ешкім жоқ сияқты ғо? Ой, ә? Зато ол жерде зомбилерден қалып қолған ай. Зомбилер ғой. Зато ешкім деген емес ғой? Мағыр. Ә, қалай ешкім деген емес? Сендердік мұнан ашып? Иә, біздік ғой. Ой, ә? Ой, ә? Ой, не қолды? Сен бергіш қаразым. Ой, бұлай. Кел, қаразам, кел. Ой, біле. Кел, қаразам, мен келесім кел. Мен бұған шықпай? Үлкен ғой? Мен де үлкен ғой. Сізден шығам? Үлкен, сіз қайсықты алдыңыз ғой? Бұл деп ойланып алдым ба? Шықпайсыз ба? Шықпай. Ой. Не ауырсың дұр жақта? Зомбилерден қорғану үшін келдім. Иә. Қой? Ә, қойынды қойды. Әсе, бергіш қоймай ойды ма? Қойынды. Кеш, қаразам. Ке, мен шықшы ке, қаразам, ке. Ә, бұмен шықпай ма? Үлкен ғой бұл? Сен мен ұзадым ба? Сізден шығам, сіз қайлас кейді отырмыз. Әсе, мен сізден айтыны қайнан отырмыз, әе? Ой, біле, адамды шешіндіре бөліндер ол, сендір. Әдем ол, ғанды ятсыз үйдіңай шешіне бөлдіңай. Ой, бұза көйімді үшін өпі. Марсель? Марсель? Кім істеді? Екі адам. Екі адам? Ана жақтан кетті. Марлен, тез барып Арландыға жеткізсе сақ болсын. Арсаға? Иә. Yeah. Мен өліп қалатын сияқтымын. Мына қылышты Арланға бере салыңызшы. Арлан сұрап жүреді. Сосын сізге бір өтінішім бар. Балаларды адамдар бар жерге жеткізіп, зомбилерден қорғаңызшы. Марсель, әлі барлығымыз сол жерге бірге жетеміз. Марсель! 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 Сен әді ба? Мәрін ұлса ке? Ағын, давай. Әдем ма, оның сен жануарлар тұратын жер ма деймін? Сонда? Қалайсың ба жануарлар тұратын жер? Кесі паразар. Ой, ба. Кел. Кел. Мен өзі бақылса, ағын да болса алсын. Кел. Шықпай ма ма? Мұрға, шығасың ба да бәді? Жоқ, шықпай. Оңдағы төбеде братанларыңды таныстырам, сонымен шығасыңдар. Арс деген братаным бар, нені пістіретін алатты, сендер тақ-тақ атысты. Сосын бір Марлен деген ағам бар, нені бір найысын атты, тақты, тұрғырты. Сосын бір Марсель деген ағам бар, нені қылшы бар, сендерді ачки бар. Қылшы бар сенің ағам ба не? Е? Сендер танысыңдар ма не? Жоқ, ашет алмаймыз. Арлан! Арлан! Мына жақта Марсель деген жарақаттап кетті, абайлап жүріңдер!
Жақсы, жақсы. Марселяға, мен бұны сіз өлсін деп істеген жоқпын ғой. Мен қуып жүрген үшін кешіріңіз. Мен сізді өлтірген екі адамның түрін жаттап алдым. Ертең соларды көретін болсам, мына қылышпен оларды басын шауып алам. Қашан қолыма түсе дегенсің, шіркін? Басыңа, күмісін оқтатап, шапсам ғой. Осы менікі болады. Ертең арсаған сұрап, осын тағы болам. Сақ қойсын. Яғым, тамақ болатын еді ғой? Ева, тамақтың бәрі қақа кеткені? Ашаршылық басталды десе, қолмен барып тез арсағанын Маринге айтын. Ну-ка, как-то, что вам сон?
дастархан жайып тұр, маңай. Бұл жерде күнде дастархан жайып тұрады ғой. Мен бар, қолым жүк келді. Мен де сен барым. Тілек айтып жүрейін, ә? Осы зомби деген бәлен-бәлінен құтылайық. Ертерек адамдарының қатарына қосылайық. Осы бәлен-бәлі ана мұқырдың мен масет бөлінде кетті. Әс олсын бір ақ қой, ә? Бұл не деген? Әсіндер ондай білмейсіндер ма не? Әбіпті қаяуыш. Ева, қалың бар екен ғой, білікті? Білемейм мен. Тезде жек кедейік. Ой, тойханын күндігі оратқан жоқ бұзға, бір билеу алайықты. Өзің билеу ар, білемейм мен. Ой, сен де билем ақпандар, мен өзің білем. Өй, тара шақардың деген ойлаңайым. Өй, музыканы даусына зомбилер еп қаса жы. Ой, тойханын да қақтың зомби, ә? Өзің бір. Тара шақардың... Арлан, айттым ол саған ше. Кедім, әй, музыка қойма дәдім. Кімен бәке барам? Ой, қақтан білемін зомбидерін кеп қалатын. Бір білейміз ә деп ойладым о? Е, бейші, мен саған айттым ба? Бе? Е, білесі ғой, музыканың дауысынан, қатты шыққан дауысынан зомбилер келетін. Ой, тойқана зомби жоқ, тойқана зомби жоқ. Жеңістік бермейсін адамға. Қайтамына мысыққа рахмет, мен құтқарып қалдым. Молодец. Е, Арлан, сен алдына зомбилерді қырам дегенің қайда? Ой, қыратын едік қой. Енді қырайын деп отырған кезде Марлен ақ қойды ғой мен қылышымды. А то білесің ғой, өткенде айттым ғой, талай зомбиді қырдым ғой. Е, қашан өлтіріп жүрсің? Көрмедік қой сен өлтірген. Ой, сіз өліп қалған кезде қырған мен. Е, бізде көрмедік қой. Ой, арсаға өлгеннен кейін сендеп кездестіргенге дейін ортасында өлтірдік қой да талай зомбиді. Оны алдық қана көрді. Есіме түсті. Не есіңе түсті? Адамдардың қайда орналасқаны. Қайда екен? Ордабасы.
Ордабасы лагері ме? Иә. Ол жаққа жетуге дейін біраз қиындықтар бар. Олай болса бізге жақсылап дайындалу керек. Адамдарға жеткенге дейінгі бұл біздің соңғы шайқасымыз. Бұл жол қырап шығарсың ғой, Арлан? Иә. Қылышпен пышық-пышықтап өлтірем ғой. Пышық-пышық. Тек қана аузыңмен жайғастырасың бәрін, иә? Қолыңа ештеңе келмейді. Марсель. Мұхриддин. Бұйырса адамдардың қатарына қосылатын уақытта жақындап қалды. Естеріңде ма үшеуміз осы зомби біткеннен кейін баяғыша ойнап күліп біраз армандап мақсаттарымызға армандарымызға қол жеткіземіз деп. Бірақ өкінішті екеуің мен жанында болмайтындар. Ата анам да жоқ. Сендер де жоқсыңдар. Адамдардың қатарында екеуіңсіз маған қалай болатынын білмеймін. Сосын мен дәнешті ұнатып қалған сияқтымын. Білмеймін енді ол мені ұната ма ұнатпай ма. Бірақ мен оны ұнатып қалдым. Бірақ бір жағынан Арланға да қиын. Ол да дәнеш жақсы көреді. Ая да жоқ. Бұйырса, адамдардың қатарына қосылғаннан кейін бақытты өмір кешеміз. Бірақ екеуің маған жетіспейтін болсыңдар. Екеуіңді қатты сағын. Қарның ашытын салып па де. Арлан, қойшы осындайыңды. Мен де қан ашып кетті ше. Осындай орманда тұрмадығы. Орманда любой аңды тамақ өтіп атасың. Тамақ дайын. Орманда зомбилар өте көп қой, қалай тұрасың? Сен зомбилерден әлі қорқыпсың ба не? Үйреніп қалатын уақытың болды ғой. Сен қорықпайсың ба? Мен қорықпаймын. Ойбай, көреміз қазір. На жақтан бір-екі зомбилар келсін, менің арқама тығыласың ғой. Сенің арқаңда тығылатын жерде жоқ қой. Не де қой. Арлан. Айтпақшы, мышық қақта? Олар арысыға екеуі Ордабасыға баратын жолды көруге кетті. Оқтар тосып қапты ғой, соларды тап келеміз деп кетті. Маған айтқан еді, сендерге айта сал деп есіне түсіп кетті ғой. Сон маған айтуға болмайтын ба еді? Негізі еркек еркекке прямой өту керек. Не ол қыздарды керек дәнеш айтып. Сен еркексің ба? Иә, мен еркекпін. Еркек болатында не істеп жатырсың? Мен кезінде, жас кезінде от құсап лап лап етіп жанып тұрған ғой. Істейтін бәрін істеп тастаған мен. Қазір қанша жатасың? Қазір 12-дем. Қартайып қапсың ғой, иә. Сен менен үлкен едің ғой. Сенің онда жасың келіп қалған шығар. Нені болсыңдар? Не қыласың? Жетін тамақ бар ма? Жоқ. Сен сөз ұқпай дегенсің. Жүр сөйлесін. Жай, қазір барам. Айтар. Марлен? Сен шынымен сөз ұқпайтын бала екенсің. Не болды? Мен саған алдында айтқан жоқпын ба? Дәнешке жолама деп. Арлан, мен сенімен қазір кішкентай баланың әңгімесін айтып тұратын көңіл күйім жоқ. Көңіл күйің жоқ па, бар ма, мен қызықтырмай түсінемін ба? Мені қызықтыратыны сен Дәнешті мені не үшін тартып алдың? Соған жауап бер. Арлан, қайталап айтамын. Мен сен менің миымды қатырма. Хорошо? Миың қататын компьютер ма не? Таяқ жейсің қазір. Не болды саған жастайыңда махаббат махаббат деп? Әлі келіседі ғой алдыңнан келеді ол қыздар көп.
Көп қыздар кесе. Солар мен жүрмейсің ба сен? Немнеге именно ана дәнішке жапсып қалдың? Қазір бәрі соң болып отыр. Ертең адамдардың арасына қосамыз, саған әдеміз кездеседі. Сол қосылған кезде асай сен. Мен дәнішті маған бере сал. Арман, қой дедім саған. Қой дегенде қойма, қой дегенге зар болар. Қой дегенде ит те қой, түсіндің ба? Қойсайсың енді. Сонда сен мен ит көріп тұрсың ба сен қазір? Арлан, қайталап айтамын. Қой. Жоқ, сен сұрағыма жауап берсің. Сен, мен сұрағыма жауап бер. Қандай сұрақ? Сен неғылың дәнеш білесе Ая деп. Барса бір Аяны, ұрсы. Ая өліп қалды ғой. Өліп қалған Аямен жүрем ба? Сен мына басыңмен ойлансай, мына басыңмен. Мына сен ойлан басыңмен. Әлде миың жоқ па? Мен саған миым жоқ дедім ба не? Басыңа түк кірме деген болсаң, қайталап айтамын, соңғы рет. Менің қазір көңіл күйім жоқ, Арлан. Қой сөйлеші. Мен саған да айттым, көңіл күйім бар ма, жоқ па? Маған бәрібір. Миыңды жұлып аламын ба, түсінің ба? Осындай кезде ажырататын арсы жоқ. Кей, екеш! Сен, шешін бақыр, Тұқтан. Сен үлкендіңізсің ба? Кішкен андай, үлкенге үзен, кішіге құрмет деген болғы, кешінте, кішіге үзен, үлкенге құрмет деген болғы керек қой. Вот сен өзің айтып тұрсың. Сұрамайсың ба? Құрметтемейсің. Үлкен болмайсың. Вот сол мен айтып тұрмын ғой. Кішіге ізет болмайсың ба? Арлан, өзің не саған айттым? Кет, кет, ұстап, жылап. Кетем ба, кетпейм ба, мен өзім білем. Себебі бұл мен нағашымның заброшкасы. Сен нағашың заброшкасы солыма қызықтырмайды мені. Қайықта сол нағашың? Оласында жатыр. Бар сол болмасын түсінің ба? Өне анам. Елесінде тұрмасын ба? А? Үлкенімді бұқата алмайсай? Планетам нөл ғой? Дәнеш шынмен сен жақсы көріп деп ойлайсың ба? Иә. Дәнеш бар ма? Жоқ. Жүр онда өзіңе сұрайын. Дәнеш! Таңда мен ба, Марлен ба? Негізі екеуің де жақсы балдарсыңдар. Арлан түсінші, сен менен кішкентайсың. Сонымен? Мен Марлен таңдаймын.
Тасар! Кестермен бұл құрып көдіндерші! Адам өзі насырайын әсі оңай аққанда? Не болды? Тасылды бәрі. Алин! Жүш! Сөйлесі қат. Марлен. Марлен. Сен мен сыйлайсың ба өзі? Сыйлайсың ба өзі? А? Сыйлайма өзі. Жасайынан не көрсең, соңын шешіп. Мен саған әңгіме айтып отырмын ба? Ішім ба, ішпеймін ба, өзім білем. Мен ішім, пұсты так ішпеймін. Мен ішім күйгеніне ішім, ішім күйгеніне. Нешін көрсіңіз? Алында кім дәнішпен бірге неағын соған ішім күйгені жүрі өзің білесің ғой. Біліп тұрсамыш, мен нерім шықтырды, нерім шықтырды. Кі бар мұнан дейсің бе? Тұнда? Тұқта, тұқта, кесір, кесір. Мен сен баға не үшін шағым? Мен сен баға... Мен сен баға... 500 емес? Есің 500? Арақтан кейін, сүшіне қысады дай. Кәс қалан бәр зомби? Кез келген магазин кіресінде тегін алсын. Апокалипсис бар екен ғой. Рахмет. Мен сен сыйлайын, қылсын бір. Алған, Марлен, акцияға алып келді. Шығатып кеттік. Құр бар! Дефектінің әңгімесін, алғас ба. Өй! Деп бұрты бұрты. Алған, жин алсайсың. Сол, жин әңгіме тұрмын ғой мен. Бағын не деді дәніш? Арса қала кепті. Дәнің амысты. Жинағы болады ең ұл? Арса қала кептір дей ма? Е. Біліп қоймасын, әліп қоймай, ә? Сұты көшін біз шығарсын. Кеттіп бар қойдек. Thank you.
Өтесіз осы? Қыз болып қалып. Малын, мен саған айтатын сөзім бар. Айта бір. Дәнешті, барынша жылап болып отыр. Мен оның жылаған қаламын. Арлан, сен ол жағын ойымды ма? Мен де Дәнешті жылаған қаламын. Осы, Құдай қаласа бір көп. Тойларым болады ғой, сол кезде зор подарым бар. Сол тойымды берем. Бұл да тағдыр екен ғой. Саған Дәнештің кетіп қалғаны. Арлан, сен оған еш көңілден түсірме. Әр нәрсенің өзі қайыр болады, әр нәрсе өз уақыты. Бұйырса осы зомби біткеннен кейін саған да жақсы жар кездесер. Бәрі өз уақытына. Осы ойланамды, Дәнештен қай жеріне қарап қашып болды? Арлан, жақсы көргенде мен сені ғашық болдым деген нәрсе, сен түріңде емес, немесе бір қолыңның жоқтығында емес. Ол сенің жүрегіңде және сенің ішкі дүниеңде. Малым, мен саған көптен бері айта алмай жүрген сұрағым бар. Айтсам бола ма? Вот. Осында бір қолмен қиын емес па? Жоқ, несі қиын. Тоқташ, арса қалып күтіп қалған жоқ па? Тезірек барайық. Ойла, біз әңгіме айтып тұрып қаппыз ғой. Ой, мына екеуі не істеп кетті? Қайда жүрсіңдер? Неғыласың? Маған айтшы, арсаға қарақта. Арсаға мен мұшы екеуі жолды көріп, алда зомбилар болса, соларды өлтіріп, бізді күтіп отырады. Сонда қайдағы бір мұшықты тақ кетті ма? Мяу деп жүрді. Арсаған бір бұқысы жоқ екен. Айтша, бұқысы жоқ қой. Мен ақ кеттей ма? Мен қолында бір ұзын қылыш бар. Анам қолында кішкентай балтасы бар, мұқырдың үстіне. Еле қатамын Марлен да кеттей ма? Бірақ Марлен бір қол жоқ қой. Мен екі қолым бар. Мен алып кете салмай ма? Енді мышы жолды біледі ғой. Не істейміз? Мынау жолмен түзіп барып, бір қиылыс бар. Сол жақта арсалар бізді күтіп отырады. Қайсы жол? Мынау, мына жолмен түзіп барамыз ғой. Кеттік жүріңдер. Әлі ішім ашы батыры бар ғойше. Қайдағы бір мұшықта көткенде. Мен ақ күде салмай ма? Қасыр қолымда қылшым бар. Дәу қылшым. Ана мұшықта жүрген шар, көзім көтер алмайды адамдар. Күші де дешмәнсіге балтасын көтер алмайды. Арлан, мұқыры дөңізге дешмәнсіге тесе өресінсе өзің қолын шляпысын кеуасын бесін ба? Ол дешмәнсіге деген ол адамның өзіне байланысты. Мысал, мұқырдың басқа адам ғой, мұқырдың басқа адам. Мен басқа адам. Оны мен кесем, капитан сүйіп отты, мұқырдың кесе дешмән сүйіп алады. Сосын бұны андай жек барабай келді білесің ба? Бірақ оған да жарыспайды негізі. Бұл шляпы әлемде екі ақ адам бар. Біріншісі мен, екіншісі Майкл Джекс. Майкл Джекс есіме түсіп кетті. Жатқан жерім жайы болсын. Мұқырдың өліп кетсе де қоймай дегенсің ғой сен. Осы күннің барлығы тез бітетініне мен сенімдім. Қай жеріңмен палас отсын? Адамы зомбилерді құтыламай жүргенде. Арлан, мына заброшка сенің нағашыңдікі болмағанда баяғыда өліп қалар едің ғой. Бірде бір зомби өлтірген жоқсың ғой әлі. Жүрсің қылышыңды ұстап, құрдан бар. Ватсам мен заурышым боп тұр ғой. Мен дұғым негізі вагон ғой, толып тұр ғой. Просто сендерге көрінбейді ғой. Мен әтейі зомбилерге
фора берем, фора берем. Жай төбелесем мен. Аяйм зомбилер. Кезінде адам болған ғой оларды. Е, Арлан, ит мәшке ит құсап шәңкілдемей, аузыңды жапшы осында бар. Орыс болдыңдар ма? Онда кеш бақытпен жүрейік. Өзің түріне қараған ғой ма? Кемпір. Қайдағы бір қол жоқ. Марлинге кетті. Он бірақ мүшесі бар. Қазір құлағын өтіп алсақ, адамдарға барамыз. Yeah.
арыс бізді құтқарамын деп өзін құрбан етті. Енді ол ортамызда жоқ. Бұл жолы мәңгілікке. Сол жердегі зомбилерден құтылған соң біз ары-қарай ордабасыға бір жарым күнде жетіп адамдармен қауыштық. Бірақ бір өкініштісі ол жерде ешкімнің ата-анасы болған жоқ. Сондықтан біз өзіміз бір отбасы боламыз деп шештік. Мысық мен туған інім, Мален ағым, Алданеш деңгем. Қызға сіледі, бұрын ғашық болып жүрген қызым. Қазір деңгем болса. Қазір менің басқа жақсы көретін қызым бар. Қызым деме қойыш, қыздарды десен дұрыс жақ болыр. Өткені қазір бәрлігі қалпына келген. Зомбилердің аты төгіліп, есі де жоқ. Мен енді арманымды орындап, тиктокер, вайнер болсам. Осы алдық пен аяны, алмасын. Маған айфон керек. Арлан! Мұрат! Йол! Көздерін жұңдар. Ема! Рахмет! Рахмет сіздерге! Өйттір мұрға тиктік сіреміз! Басалым ба? Қой тұрмыш! Мен қаз сейіп, запырақ сіздей көйін. Анна мен деп қазар жетті. Қой атыр! Я бы сейм заправку себе, блин. Одан келем газа. Одна минута подозвешьте. Эй, Бензима, Берген, Сулифа ойнаймыз. Сулифа! Сулифа! Давай, я жүгінсім бірі. Ен сен жүгіресің, епте алмайды, Бензима. Давай, жүгір. Бензима, дейм. Болды, осын сам. Бұл көріп тұрғандарыңыз Шымкенттегі Арбат. Жақсылап естіп алыңыздар. Зомбикенттегі емес. Шымкенттегі. Енді мен блогерлік өмірімді осы Арбаттан бастаймын. Бүгін пранк түсіруге келдім. Қараңыздар, зомбилерсіз адамдардың өзі жүрген қандай әлем, е? Бірақ кейде арыс, алдик, мұқырдың ағаларын сағынам. Олар бұл күнді көре алмай кеткен өкінішті. Бірақ бір білетінім, олар менің және сендер көрермендердің есінде мәңгі қалады деп ойлаймын.